Бүгін мемлекет басшысы Нұрсұлтан Назарбаев Алматыдағы резиденциясында Шәкен Айманов атындағы Қазақфильм акционерлік қоғамының президенті Ермен Аманшаевты қабылдады. Кездесуде отандық кинематографияның жағдайы мен даму перспективалары, киностудияның қазіргі жұмысы, сондай-ақ алдағы кезеңге арналған жоспарлар талқыланды. Мемлекет басшысы бүгінде киностудия қазақстандықтардың мәдени дамуына айрықша рөл атқаратына назар аударды. Осы саланың нығаюы үшін мемлекет тарапынан барлық қажет жағдайлар жасалуда. Киностудия жоғары дәрежелі жабдықтармен және заманауи түсіру алаңдарымен қамтамасыз етілген. Нұрсұлтан Назарбаев өскелең ұрпақтың тәрбиесіне оң ықпалын тигізуі тиіс патриоттық тақырыптағы фильмдер өндірісі қажеттігін атап өтті. Елбасы бүгін сондай-ақ театр қайраткерлер одағының төрағасы Тұңғышбай Жаманқұловты да қабылдады. Кездесуде театр өнерін дамытудың негізгі аспектілері, театрлардың репертуар саясаты және олардың шығармашылық деңгейін одан әрі көтеру мәселелері айтылды. Тұңғышбай Жаманқұлов өз басқаратын одақтың қызметі, сондай-ақ отандық театрлардың, соның ішінде өңірдегі театрлардың жұмысы туралы баяндады.